Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы SQL құрылымдық сұраулар тілі. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар SQL тілінің негіздері, SQL тілінің негізгі операторлары. Қазіргі заманғы компьютерлік өнеркәсіпте SQL тілі ең маңызды тенденция болып отыр. Соңғы жылдары SQL тілі мәліметтер қорын өңдеуге арналған жалғыз тіл деп те айтуға болады. Бүгінгі таңда SQL дербес компьютерлерде жұмыс істейтін мәліметтер қорын басқару жүйелерінің 100-ден астамында қолданылады. SQL тілі мәліметтер қорын басқару жүйесінің архитектурасындағы маңызды буын болып табылады. Бұл тіл, яғни SQL құрылымдық сұраныстар тілі дегеннің қысқартылған атауы. Ол реляциялық деректер қорында мәліметтерді құру және өңдеу құралдарын береді. Компьютерлік технологиялардың ерекшелігінен тәуелсіздігі және SQL-да реляциялық мәліметтер қорының технологиясы облысындағы өндіріс жетекшілерімен қолдауы оны деректер қорының стандартты тіліне айналдырды. SQL тілі деректер қорының реляциялық типімен ғана жұмыс жасайды. Енді SQL тілінің тарихына кішкене тоқталып өтетін болсақ, бұл тіл жалпы 1987 жылдардан бастап пайда бола бастады. 1987 жылы SQL маманданған реляциялық мәліметтер қорын басқару жүйелер үшін стандартты тіл болып, барлық кең таралған жүйелерге ене бастады. Тез әрекеттіліктің өсуі, энергияны тұтынудың, компьютер өлшемдері мен бағаларының төмендеуі, тұтыну нарығының қолданушылар ортасының және түрлері мен бағаларының кеңеюіне әкеліп соқты. Сондай ақ әртүрлі программалық жабдықтауларға да сұраныс көбейді. Сатып алушы фирмаларға программалық жабдықтаушылар нарыққа интеллектуалды әрі көлемді программалар кешенін шығара бастады. Ақпаратпен алмасу және оларды тарату үшін AM желілері құрылды. Онда программалар мен мәліметтерді арнайы файлдық серверлерге орналастырды. Файлдық серверлермен жұмыс істейтін мәліметтер қорын басқару жүйелері бір-бірінен алыс арақашықтықта орналасқан әртүрлі AM қолданушыларына бір мәліметтер қорына кіру мүмкіндігін берді. Мұндай жағдайда ұжымдарды, оқу кешендерін, ақпараттық және басқа жүйелерді әртүрлі автоматтандырылған басқару жүйелерін өндіру оңтайлатылады. Бірақ бұл кезде қарапайым сұраныс құру үшін де файлдық серверден немесе серверге файлдарды жазу керек болады. Ал ол конфликтілік ситуацияларды туғызуы мүмкін. Осындай кемшіліктерді болдырмау үшін клиент-сервер технологиясы ұсынылды. Бірақ ол үшін сервермен хабарласу тілі қажет болды және мұндай тіл ретінде SQL таңдалды. SQL тілі көптеген мәліметтер қорын басқару жүйесінің негізі болып табылады, өйткені ол мәліметтердің физикалық құрылымдануына және дискіге жазылуына, сондай ақ мәліметтерді дискіден физикалық оқуға жауап береді. Және мәліметтер қорын басқару жүйесінің басқа компоненттерінен және қолданушы қосымшаларынан SQL сұранымдарды қабылдау мүмкіндігін береді. Олай болса, SQL қолданушыларға, программаларға, реляциялық мәліметтер қоры ақпараттарына кіруді қамтамасыз ететін мықты құрал деп айта аламыз. SQL деректерді басқаруға арналған әмбебап программалық құрал. SQL тілінің жетістіктерінің негізгі ерекшеліктерін атап өтейік, яғни SQL тілінің артықшылықтары деп біз мыналарды айта аламыз. Нақты мәліметтер қорын басқару жүйесінен тәуелсіздігі, бір есептеуші жүйеден басқасына оңай ауысатындығы, реляциялық негіз, ағылшын тілін еске түсіретін жоғары деңгейлі құрылым, арнайы интерактивті сұраныстарды орындау мүмкіндігі, деректер қорына программалық рұқсат алуды қамсыздандыру, деректерді әртүрлі ұсыну мүмкіндігі, деректерді динамикалық анықтау мүмкіндігі және клиент-сервер архитектурасын қолдау. Осындай бірқатар жетістіктері бар. Енді SQL тілінің командаларына тоқталатын болсақ,
Жалпы SQL тілінің командаларын бірнеше топтарға бөліп жіктейміз. Бірінші DDL, яғни Data Definition Language, мәліметтердің анықталу тілі. Бұл топтың командалары мәліметтер қорының объектілерінің құрылымы құру және өзгерту үшін қолданылады. Мысалы, кестелерді құру, жою және тағы басқа. Келесі топ DML, Data Manipulation Language, яғни мәліметтерді басқару, манипуляциялау тілі. DML командалары мәліметтер қоры объектілеріндегі ақпараттарды басқару үшін қолданылады. Келесі топ DCL, Data Control Language, мәліметтерді басқару тілі. Сәйкес командалар мәліметтер қорында сақталған ақпаратқа кіруді басқаруға арналады. Және келесі топ DQL, Data Query Language, бұл жиі қолданылатын командалар мәліметтер қорына сұранымдарды құруға мүмкіндік береді. Енді командаларға жеке-жеке тоқталу өтек. Бірінші кестелерді және индекстерді құру, соның ішінде Create Table операторы. Кесте құру үшін SQL тілінде Create Table операторы пайдаланылады. Бұл оператордың синтаксисі келесі түрде болады. Create Table, одан кейін кестенің аты көрсетіледі, және жақшада өрістер тізімі типімен бірге көрсетіледі. Мысалы, бірінші өрістің аты мәліметтер типі үтір, екінші өрістің аты мәліметтер типі тағы сол сияқты қажетімізше өрістер сипаттаймыз, және n-ші өріс аты мәліметтер типі. Келесі оператор alt table. Құрылған кестені alt table операторын пайдаланып түрлендіруге болады. Осы оператордың көмегімен кестеге жаңа өрістер қосуға, жоюға, өріс мәліметтерінің типін өзгертуге, шектеулерді қосып немесе жоюға болады. Жалпы түрде alt table операторының синтаксисі мынадай түрде болады. Alt table, одан кейін кесте аты көрсетіледі. Modify, өріс аты, мәліметтер типі. Add, өріс аты, мәліметтер типі. Drop, өріс аты, мәліметтер типі. Яғни бұл жердегі Modify, Add, Drop командаларының біреуі қолданылуы мүмкін. Alt table операторымен орындалатын әрекет кесте атынан кейін көрсетіліп отырған негізгі сөзбен анықталады. Яғни жаңағы айтылған modify өрістің анықтамасын береді, add кестеге жаңа өріс қосады, drop кестеден өрісті жояды. Мысал келтіретін болсақ, бірінші мысал students кестесіне студенттің электронды почтасынан тұратын өріс қосу қажет болса, онда мынадай оператор қолданамыз. Alt table students add жақшаның ішінде email, яғни өрістің атын көрсетеміз, және character типін көрсетеміз. 25 деп тұрғанымыз бұл жерде максималды ұзындығы. Екінші мысал. Students кестесіне email өрісін енгізгеннен кейін character типінің пайдалануының тиімсіздігі анықталады. Яғни студенттердің көбінде электронды почта жоқ болуы мүмкін. Сондықтан дискілік кеңістіктің бөлігі пайдаланылмай бос қалады. Бұл өріс үшін варчар мәліметтер типін қолданған дұрыс. Енді біз мәліметтердің типін өзгертуіміз қажет болса, онда қайтадан alt table операторын пайдаланамыз. Яғни жазылуы alt table students modify жақшаның ішінде email деймізде жаңа типті көрсетеміз, яғни варчар. Drop table операторы. Кестелерді жою үшін drop table операторы пайдаланылады. Бұл оператордың синтаксисі келесі түрде болады. Drop table, кесте аты, restrict, cascade. Егер drop table операторын шақыру кезінде restrict негізгі сөзі пайдаланылып, және жойылатын кестеге қандай да бір ұсыныс немесе шектеу сілтелінетін болса, онда кестені жою операторы орындалу кезінде қате туралы хабарлама шығады.
Егер каскад негізгі сөзі пайдаланылса, онда кестені жою орындалады, және кестемен бірге оған сілтелінетін ұсыныстар мен шектеулерде жойылады. Енді кестелермен жұмыс жасау барысында сыртқы кілт шектеуі деген ұғым бар, осыған тоқталып өтейік. Сыртқы кілт шектеуі мәліметтер қорының сілтемелік тұтастығын қолдаудың негізгі механизмі болып табылады. Сыртқы кілт болып анықталған өріс басқа кестенің өрісіне сілтеме ретінде пайдаланылады. Әдетте ол ата-аналық кілт деп аталады, яғни родительский. Орысша айтатын болсақ, ал сыртқы кілт сілтенетін кесте ата-аналық кесте деп аталады. Сыртқы және ата-аналық кілттің өрістерінің типтері міндетті түрде сәйкес болу керек. Бірақ шатасу болмау үшін сыртқы және ата-аналық кілттер өрістерінің атында бірдей берген жөн. Сыртқы кілт бір өрістен тұру міндетті емес, алғашқы кілт сияқты сыртқы кілтте бір объект болып өңделетін өрістердің кез келген санынан тұруы мүмкін. Құрамда сыртқы кілт сілтелетін ата-аналық кілт өрістері сыртқы кілттегі сияқты ретпен тізбектелуі керек. Сыртқы кілт шектеуі foreign key, яғни create table операторында немесе alt table операторының көмегімен берілуі мүмкін. Foreign key шектеуінің синтаксисі келесі түрде болады. Foreign key сыртқы кілттің атауы, жақшан ішінде сыртқы кілт өрістері. References кесте аты, жақшаның ішінде ата-аналық кілт өрістері. Индекстерді құру. Индексті құру операторының синтаксисі пайдаланатын SQL таратуына қарай өзгешеленуі мүмкін, яғни SQL-дің версияларына қарай өзгешеленуі мүмкін. Индексті құру командасының келесі синтаксистік формасы жиі кездеседі. Create index, индекс аты, on, кесте аты және жақшаның ішінде өрістер тізімі беріледі. Жалпы біз бүгін SQL тілінің негізгі операторларын бастадық, бірақ SQL тілінде қолданылатын операторлар тобы әлі бірнеше операторлар бар. Негізгі оларға біз келесі дәрістерде тоқталып өтетін боламыз. Мына жерде сіздерге негізгі әдебиеттер тізімі көрсетілген. Назарларыңызға рахмет.